Ливанда атышулы ланкестердің бірі саудалық арнай қызметтің қолына түсті. Айта кетейік, Ахмет Ибрагим Аль-Мусалиге осыдан 19 жыл бұрын іздеу салынған болатын. АқШ билігінің мәлімдеуінше экстремист 1996 жылдың маусымында Сауд Арабиясының әскери базасына жасалған шабуылдарды ұйымдастырған. Ол кезде ланкестер сарбаздар тұратын ғимараттың жанына бомба қойылған көлікті әкеліп жарып жіберген болатын. Қайғылы оқиғадан 19 америкалық әскери қызметкер ажал құшып, тағы 400-дей адамның жарақат алғаны мәлім. Қаскүнемдер лезде іс суытып, елден қашып кеткен еді. Бірақ қазіргі таңда жойқын жарылысқа қатысы бар деген күдіктілердің басым көпшілігі ұсталған.